Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі күннің жалынды сәлемін жолдаймын. Үшінші сыныптың бейнелі өнер, технология сабағы жүрлуге дайын болды. Бүгінгі сабақта баланың суреті, тақырыптық сурет сызу тәсілін үйренетін боламын. Боламыз. Мұғалімдеріңді зейіндене тыңдап, сабақ аяқталған соң үй тапсырмасын жақсылап орындауларың керек. Сурет сызудың үш түрлі тәсілі болады. Оларды айта кетсем, біріншіде өз ойынан сызу тәсілі. Мұғаліммен ілесе сызу тәсілі. Нақты бейнеге сүйене отырып сызу деген үш түрлі тәсілі бар екен. Осы үш тәсілдің ішінен сендер өз ойларыңнан сызу тәсілін таңдап, осы тәсіл бойынша үйренулерің қажет. Бұл тәсілдің ерекшелігі өз туындыңды жобалай ойлап, өз туындыңды жасау тәсілі екен. Ал төмендегі екі тәсілді өз беттеріңше үйренумен қатар, мұғалімнен үйрену және де қандай бір нәрсені көшіріп сызып дағдылану оңайырақ болатындықтан бірінші тәсілмен машықтанғандарың дұрыс. Оқушы туындысы деп баланың әр нәрсеге немесе өмірге деген көз қарасын, ішкі жан дүниесін басқадай нәрсені білдіретіндіктен бала туындысы өте ерекшелікке толы десек те болады. Бүгінгі сабақта біз тақырыптық сурет салу тәсілін үйренетін боламыз. Тақырыптық сурет салудың негізгі өзіндік реті болады. Оларды атап өтсек, алдымен тақырыпты дұрыс таңдау қажет. Тақырып бойынша ақпараттар жинау керек, себебі ақпаратқа негіздей отырып сурет саламыз. Тақырып таңдағаннан кейін скет суретін саламыз. Скет суретін көптеген түрімен ойға негізделе отырып алсаң, отырып оның ішінен біреуін таңдап, төп нұсқа ретінде қолданып, бояп, жөндеп, әр түрлі тәсіл техникасын пайдаланып сызуға болады. Тақырып таңдамас бұрын айналаңды қырағылықпен аңғара отырып, қандай тақырып таңдағаныңды, не туралы сызатыныңды терең ойлау қажет. Ойланған соң скет суретін көптеген түрмен дайындай аламыз. Дайындаған суреттің ішінен өзіңе ұнағанын және де айналаңдағы адамдар мен мұғалімінің кеңесіне мән бере отырып, бір суретті таңдап аласың. Таңдаған суретіңді өңдеп, бояу сияқты әрекеттерден соң ол суретті көшіріп сызу әрекетіне көшеміз. Сызу кезінде суреттің көлемі мен қағазды дұрыс таңдауымыз керек. Қағазға суретті көшіру кезінде де толықтырып сызуға болады. Қағазға сурет сызу кезінде бір нәрсені ескергендерің дұрыс. Қағазға сурет сызу кезінде өшіргіш керектенбеуге тырысыңдар. Себебі өшіргіш пайдаланған жағдайда суретке бояу қонбай, немесе көмескі болып қалатындықтан өшіргіш қолданбай сызған жөн. Мен сендерге мұғалімдер мектебінің ұстазы Насик Доржының зерттеу нәтижесінен айтып берейін. Мұнда тот билгүн билік төмендегідей зерттеулер арқылы өз суретін сызған екен. Мұнда тот билгүнінің сызған скет суреттері көрсетілген. Алғашқысы киіктің желі өтінде тұрған сурет, келесі ат жарысы туралы сурет, келесі де ауыл шаруашылығы мен өмірі жайындағы сурет. Ең соңғы суретте інінен шығып отырған сорды бейнелеген екен. Скет нақтыда дәйекті болуы маңызды емес. Сызып отырған суреттің негізгі ойын жалпылай сызуды скет деуге болады. Сонымен скет дегенде осы төрт суреттің төртеуінде бояу маңызды емес. Осылай сызғаннан кейін өзіңе сызуға оңайырақ, әрі қарайда түрлі ой сипаттайтындай суретті таңдап алу қажет.
Осы суреттердің ішінен төменгі шетіндегі мына суретті таңдапты. Бұл сурет жайында айта өтсем, суыр үнінің жанында отырған суретті таңдаған. Мұны әрі қарай толықтырып сызу қажет. Бұл суреттің алғашқы сұлбасы екен. Бұл сұлбаны әрі қарай толықтыра сызатын болсақ, жаңағы суыр қағаздың орта бөлігінде негізгі кейіпкер ретінде орналасқан. Ал қасындағы балалары суырдың төмен жағында орналасқан екен. Суырдан тыс көмекші кейіпкерлермен табиғат құбылысын сипаттағаны да байқалып тұрған болар. Өстіп сызған соң бояуға көшеміз. Осылай сызып боясам қалай болады деп талдау жасау арқылы негізгі суретті көлемге келтіріп сызамыз. Осы суретте суыр негізгі кейіпкер болады. Негізгі кейіпкер деп суреттің негізгі мазмұнын білдіріп тұрған кейіпкерді айтамыз. Ал көмекші кейіпкер деп суырдың жан-жағындағы кейіпкерлерді айтамыз. Көмекші кейіпкерлер негізгі кейіпкерді айқындай түседі. Осылай сызғаннан кейін суретті төп нұсқада сызамыз. Суырды сызып, бояп, әрі қарайда толықтыра сызған екен. Мына суретке өте көп толықтырулар жасау қажет. Бұл суретті сұңғыла суыр деп атаған екен. Суыр өзі де сақ жануарға жатады. Ол інінен шығарда алдымен тұмсығын, одан кейін көзін, сосын басын, ең соңында денесін шығарады. Ертеден ата бабаларымыз суырып басына тас қойып, інінен шығатыны туралы аңыз әңгіме таратқан. Сондықтан осы оқушы ата бабаларымыздың аңыз әңгімесін білетін тәрізді. Сондай-ақ суыр қандай бір қауіптің барын, немесе аңшының барын сезіп, аңқиттап дыбыс береді екен. Бірақ оның мөндендері қорқып, абыржып тұрғандығын осы суретте бейнелеген екен. Дәл осы себепті суретті сұңғыла суыр деп атаған. Сонымен суретті сызған бала суыры мол өлкенің баласы болуы да мүмкін. Алайда суыр туралы мінез құлқы жайында жақсы білетіні байқалып тұр. Осылай тақырыптық сурет салғанда сендер де ақпаратқа сүйене отырып сызуларың керек. Тақырыптық суреттің негізгі талаптары да болады. Қандай талаптар барын атап өтейін. Менің айтқанымдай, жақсылап ақпарат жинап, сызғалы тұрған суреттерің туралы кең көлемді мағлұматта болуларың қажет. Содан кейін сызған суретің әлде кімнің суретінен өзгеше болып, тек қана өз ойыңнан сызған туынды болуы тиіс. Содан кейін негізгі кейіпкер мен қосымша кейіпкерлерді ажыратып алу керек. Одан кейін құрылымдардың қайсысын пайдаланып сызамын дегенді таңдау арқылы суреттеріңді сызуларыңа болады. Содан соң мұғалімнің үйреткен тәсілдері бойынша суретті аяқтау қажет. Содан кейін суретің дайын болады. Сондай-ақ өз туындыңды басқаның туындысында құрметпен қарауын қажет. Сонымен қатар ата-аналар баланың суретіне аса мән беру керек екенін айта кетейін. Балалар бос уақытында сурет салады. Мұны ата-аналар ойнап отыр деп түсінеді. Бұл әр бала үшінгі үлкен туынды деуге болады.
Сондықтан ата-аналар балаларыңызға уақыт шығарып, көңіл бөлгендеріңіз дұрыс. Екіншіде, баланың сызған суреті бойынша өзара әңгімелесіп, баланың өз ойын еркін жеткізуіне мүмкіндік туғызуларыңыз керек. Үшіншіде, балаға сурет сызуға қажетті құрал-жабдықтармен қанымдап берген жөн. Балаңызды қалай қолдасаңыз дәл солай дами түспек. Әр бала суретші. Сендер мұғалімдеріңнің үйреткеніндей тақырыптық суреттеріңді сызып көріңдер. Сау болыңдар!